Қазақстанда өткен референдум мемлекеттік басқарудың жаңа парадигмасын құрып, билік пен қоғам арасындағы өзара қарым-қатынасты нығайтады. Саяси науқанға осындай баға берген шетелдік сарапшылар конституцияға өзгерістер Қазақстандағы саяси бәсекелестікті арттыруға да сеп болатынын айтады. Халықаралық талаптарға сай адам құқығы мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Әлеуметтің әулетін арттыру үшін нақты қадам жасалды. Жалпы референдум өткізу әлемдік тәжірибеде бар. Біздің елде де өткен, Швейцарияда тіпті жыл сайын өтетін байқауға болады. Ал бұл саяси науқан халықтың билікке сенімін арттырады.